Тилчилер мен блогерлерди теңестирүүгө карсымын. Өйткени кээ кезде интернетте жалган маалыматтар мен акпараттык шабуулдар уюмдаштырылып жатат. Азыр чекараны гана эмес, акпараттык шебимизди нагайтуу улуттук коопсуздугубуздун негизги арнасы. Акпарат жана коомдук даму министри Дархан Кыдыралы облус тургундары менен кездешүүндө осылай деп мәлімдеп. Сондай-ак министр калам устаган коомдун акпарат таратууда кашанда бир баш жогору экенин айта келе, бак саласын дамытууга багытталган бастамалар жөнүндө баяндап, савалдарга жооп берди. Жасыратыны жок, казыр калам устаган коомдон блогерлердин бедели басым дейтиндер бар. Айтса да әлеуметтік желіге жүктелген дүниелердің кейбірі ақиқаттың ауылынан алыстау кететіні рас. Кейде ақпараттық қауіпсіздік те қаперге алынбайды. Салмақты сөз, байыпты байлам туралы айтудың өзі артық. Үкімет мүшесі ретіндегі алғашқы сапарын Сыр өңірінен бастаған министр Дархан Кыдыралы тілшілер мен блогерлерді теңестіруге түбегейлі қарсы екенін кесіп айтты. Бізде блогерді журналист мәртебесін беру деген ұстаным болған екен. Мен жеке өзім болған қарсымын, өйткені журналист ол оқыған, диплом алған, арнайы дайындығы бар. Сондықтан жалпы журналист мәртебесін көтере отырып, керісінше блогер ынталанса, ол журналистің деңгейіне өз көтерілу керек. Оқу арқылы, жетілу арқылы, зерттеу арқылы. Сондықтан біз интернетке бөлек заң қарастыруды ойлап отырмыз. Бүгінде бақ саласындағы өзекті мәселелерді шешу, журналистердің мәртебесі мен газет журналдарды мемлекет тарапынан қолдау шаралары жөнінде заң жобасы әзірленуде. Масс-медиа туралы бұл реформа келер жылы қабылданады деп күтілуде. Саладағы тағы бір өзекті мәселенің бірі отандық теле өнімдерге қатысты. Бұл ретте министр көкжәшіктен көрсететін теле сериалдар ендігі кезекте көркемдік кеңестің сүзгісінен өтетінін жеткізді. Ұлт болып ұйысуға үндеген қайраткерлер туралы және елең алаң шақтағы ел тарихындағы елеулі оқиғаларға негізделген телесериалдарға басымдық беріледі. Бүгінде бұл бағыттағы жұмыс басталып та кетті. Міржақыпқа байланысты, Мағжанға байланысты сериалдар түсірілді. Басқа да қазір Ахмет Байтұрсынов туралы сериалы өте жоғары бағаланды, білесіздер. Қазір біздің мына Қорқыт Ата деген сериалды Қазақстан телеарнасы түсіріп жатыр. Мен таяуда ғана Алматыға барып, оны арнайы көрдім. Қорқытты ерекше қырынан алынған желмая мініп, ол осы Сырдың бойында тұрақты қоныс тапқандығын сол сериал арқылы көрсетіп, бір жағы қазақтың бүкіл түркі әлеміне қара шаңырақ екендігін де көрсеткіміз келеді. Қазіргі таңда облыста 132 бұқаралық ақпарат құралдары тіркелсе, онда 2,5 мыңға жуық журналист жұмыс істейді. Дегенмен дәстүрлі басылымдардың қазіргі жағдайы мәз емес. Жиында сөз алған сырбойлық қаламгерлер толғандырған сауалдарын министрге тікелей қойды. Еңбекке баулып, елді сүйген деген газеттің бүгінгі таралым жағдайы бастан балаққа түсті десе де болады. Әр жазылым науқанында жанымызды шүберекке тиіп, елгіз бесіп қағып жүреміз. Бірақ біздің айтқанымыз болып атқан жоқ. Менің нақты сұрағым, газеттің таралымына, жазылымына байланысты тікелей мемлекеттің қолдауы керек болып отыр бүгінгі күні. 100 жыл шығу газетке тағы да 100 жыл шығуға кепілдік бермейді. Жаңа айтылып кеткен заманның талабы, оқырманның талғамы меніңше басты назарда болу керек. Сондықтан жалпы алғанда газетті мемлекет қолдайды, мемлекеттік тапсырыс болады. Мемлекеттік жаңа біз әр уақытта қолдай береміз өңірлік газеттерді. Бірақ біздің басылымдарымызда жандану керек. Екіншісі, мына бірінші аудиторияны таңдау керек, аудиториямен жұмыс істеу керек. Екіншісі, жарнамамен жұмыс істеу керек. Бақтағы түйткілді тұстың бірі ақпаратқа қол жеткізу. Кейде ресми органнан мәлімет алудың өзі мұңға айналады. Мемлекеттік органдар заңнаманы алға тартатыны бар. Қызылорда телеарнасының бас редакторы Айнұр Тұңғышбаева осы мәселе төңірегінде сауал жолдады. Объективті ақпарат ұсыну жолында біз осы жерден кеш қаламыз. Неге? Өйткені біз кез келген органнан мәлімет сұратқан сәтте бізге қойылатын ең бірінші талап заң бойынша заңмен қатталған ол. Біз әлгі органға хат жазып, өмірімізді қолымызды қойып, 3 күн ішінде күтуіміз керек. Ал кез келген әлеуметтік желі пайдаланушысы ана жерден сырт кеткізіп түсірді де, сол сәтте 1 секундтар ішінде сол әлеуметтік желіден оған арнайы органнан комментарийін жауабын алып алды. Бір сөзбен айтқанда, бүгінгі таңда әрбір мемлекеттік қызметшіні желкесінен ұстап тұрып, ана әлеуметтік желіде орын алған кез келген оқиғаға комментарий жазуды міндеттеп қойған біз жоққа шығара алмаймыз. Қазір біз заң жобасында жақсы көтеріп кеттіңіз. Заң жобасында осы мәселені тағы да жеңілдетуді көздеп отырмыз. Біріншісі,
журналистке ақпарат алуды жеңілдету мәселесі. Негізі бір күнге дейін түсіру ойымызда бар. Сондай-ақ министр азаматтық қоғамды дамыту, жастардың бастамаларын қолдау бойынша ведомство тарапынан атқарылып жатқан шараларға тоқталды. Қазір облыста 1200-ге тарта үкіметтік емес ұйым тіркелген. Соңғы 10 жылда оларды қаржыландыру көлемі 7 есеге артқан. Ал қоғамның қозғаушы күші саналатын жастар үшін келер жылы жас проект жобасы іске асырылмақ. Көпшілікпен кездесуден соң министр жеке қабылдау өткізді. Онда сыр бойлық тұрғындар тарапынан біршама сауалдар қойылды. Темірбек Жүргенов атындағы қордың төрағасы Сәпен Аңсат келер жылы 125 жылдығы атап өтілетін ұлт қайраткері туралы теле сериал түсіру қажет деген ұсынысын айтты. Өз кезегінде министр бұл мәселе бойынша тиісті шаралар қаралатынын жеткізді. Қозғырпеш Асыраулы, Сырым Өтегенов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.